Ал семейдегі мектептер шатырларының мәселесі әлі күнге дейін шешілер емес. Естеріңізге сала кетейік, биыл маусым айындағы қатты дауыл ондағы 15 оқу орнының төбесін ұшырып алып кеткен болатын. Жаңа оқу жылына бір айдан аз уақыт қалғанымен, бұл шаруа енді-енді қолға алына бастады. Арнайы құрылған комиссия дауылдан мектептерге 43 миллион теңге көлемінде шығын келгенін анықтаған. Алайда қажетті қаражат әлі бөлінген жоқ. Алғаш қоңырауға үлгеру үшін мердігерлер өз қаражаттары есебінен жұмысты бастап кетті. Сегодня на свой страх и риск, конечно, подрядчики начали эту работу. Әзірге құрылыс компаниялары жұмысты өз қаражаттарына бастап жатыр. Әрине кейінірек біз олармен есеп айырылсамыз. Міне, қазір көріп отырсыздар, 32-ші мектепте жұмыс аяқталып келеді. 10-ші мектепте аяқталды. Енді жөнделіп жатқан мектептеріміз бар. Жалпы барлық жерде жұмыс басталды. 1-ші қыркүйекке жағдай реттеледі деп сенеміз.